Карауыл қожа сол кездегі мықтылардың бірі. Исатайдан да мықты ма? Әрине мықты. Тыныш жүгірмектер. Мықтымын деп аузыңа келгенді айтуға болмайды. Дала халқы мықтылығын жауға қарсы көрсетеді. Тақсыр, шақырдыңыз ба? Қарауыл, Исатай туралы не ойлайсың? Абыройлы батыр, мықты, нағыз жігіт. Сол Исатайың ханға қарсы шығып отыр. Сенің таққа антың бар, ықыласыңды да білеміз. Және өтеп жүрген қызметің бар. Саған берер бұйрығым бар. Ордадан 800 жауынгерді ал да, таққа қарсы шыққан Исатайды тізерлетіп алдым алып кел. Ханның айтқан естің бе? Тақсыр, бұл соңғы сөзіңіз бе? Ия, ол таққа қарсы. Хан билігіне қарсы шығып отыр. Мен үшін қиын шешім. Бірақ басқа амалым жоқ. Онда бұйрықты орындауға рұқсат етіңіз. Жүре бер. Ал Исатай болса, барынша дайындалып жатты. Бірақ іштей олмазал еді. Исатай, 200 жігіт олар үшін түк емес. Басқа адамымыз жоқ. Жоқ болғаны да жақсы шығар. Ол не дегенің? Қарашы жігіттерге. Иә, олар дайын. Олар мықты. Бірақ олардың көбі үйлеріне оралмайды. Бұл соғыс қағидасы деп өзің айтып едің. Иә, бірақ бұл жігіттердің өз бауырларына қарсы шығатыны мені күйдіріп барады. Сен мені түсіндің бе, бауырым? Бұл жерде жеңімпаз жоқ. Бауыр бауырға қарсы шықпауы тиіс. Я батыр, өз қалауымен емес, хан қалауымен Қарауыл қожа жорыққа шықты. Қолбасшы, алда ауыл бар, бірақ адамы жоқ. Исатай, менімен ойын ойнайын дедің бе? Дұрыстап қараңдар. Олардың із-түссіз кетуі мүмкін емес. Сөзіңіз рас. Мына балалар тығылып қалыпты. Ал, балақайлар, айтыңдар. Ауыл адамдары қайда? Хан жерімізді жалға берді. Ал көпестер бізді қуып шықты. Барлығы жер ауып кетті. Сендер неге қалдыңдар? Бірге кетпедіңдер ме? Қайда? Ата, біз осында туып өскенбіз. Атам қойларын осы жерде бағып өсірген. Мен де бағам. Неңді бағасың? Қойларың жоқ қой. Оныңыз рас. Ата, сіз Исатайды танисыз ба? Танимын. Соған бара жатырмыз. Онда Исатайға айта салыңызшы, бізді өз қатарына алсын. Біз отан үшін отқа түсуге дайынбыз. Жерімізді... Ай! Мына екі баланы байлап тастаңдар. Жүріңдер. Тапсырманы орындау керек. Бұл Жәңгірдің бас кесер емес. Бұл жауды жіберіп отырған... Исатай! Жігіттер! Күткеніміз келді! Қолбасшы! Біздің бір жауынгеріміз қашып барады. Қуып жетейік бе? Ол жауынгер емес. Ол қорқақ. Мейлі.
кете берсін. Мен білем оның кім екенін. Қашып кеткенді айтам. Ал, айта ғой. Ол Берекет. Неге ол кейін қайтты? Байлаулы балалар? Дұрыс. Өйткені сақшылар балаларды байлап, ауылда тастап кетті. Берекет оларды құтқарып, қайта хан ордасына оралды. Оралғаны да жақсы болды.